Бөкен жон бөрте қыраттар астында шөптермен жабылған. Ақ сөңкі сүйектер сөйлейді, не түйдік аруақтар зарынан. Менің тарихым ап-ащы күп-күрең. Себебі ол анамның жасы мен атамның қанымен жазылған. Қария қыраттар сөйлейді күңіреніп, қобыздың тілімен, бір әуен талықсып жетеді құлаққа торғын жел үнімен. Қан бөккен даламның қайғысын сеземін, жылқының жалы мен жусанның бүрінен. Қайран, қабылан бабалар, басының ішінде күн жанып, шуағы жүзінен байқалған. Орханның көк мармар тасына керіліп, ерлігі айтылған. Түз жүрек тау мінез түркінің астында қара жер теңселіп, аузында көк аспан шайқалған. Сен едің расы, бабамның жәдігер мұрасы. Тамырында күркіреп ағатын қайда сол көк тастың көгілдір дұғасы. Боздадым зарлы үнмен, боздадым қазақы тағдырмен. Сөйттім де жылқының иісіндей бұрқырап, тұлпардың тостақтай көзінде тұңғиық шер болып қалдым мен.